Петропавлда жергілікті құлагер мен астаналық Номад хоккей клубтары күш сынасты. Қазақстан чемпионат аясында өткен матч тартысты сәттерге толы болды. Қарсылас бір бас жоғары. Оны мойындау керек. Елордалықтар алғашқы периодтың өзінде құлагерліктердің қақпасынан қос мәрте саңылау тапты. Жанкүйерлер алдында жерге қарап қалуға болмайды. Құлагерліктер намысқа тырысты. Осының әсерінен болу керек, терескелік жігіттер есеп айырмасын қысқартты. Көрермен бүріктерін көк қатты. Петропавл халқы хоккей сүйеді. Бұл матчты үлкен де кіші де тамашалады. Немерем екеуміз хоккей көруге келдік. Немерем хоккеймен занимайсыз деді, шайбамен. Кіші шайбасы мечомен. Бүгін келіп мені көріп отырмыз. Жақсы өтіп отыр. Енді біздің еміз 2-1, тока жеңіс тілейміз барлықына. Наши кулагеровские пропустили несколько раз, два раза. Ну ничего, они наберут. Да, наберут. За них болеем, они обязательно выиграют сегодня. Өкінішке қарай жергілікті клуб елордалық ұжымға екінші және үшінші периодтарда да азу батыра алмады. Матч 3-9 есебімен аяқталды. Турнирлік кестенің соңғы жағында орналасқан құлагер енді Петропавлда Ақтөбе командасымен күш сынасады. Кездесу қаңтардың 30 күні өтпек. Байболат Бектемірұлы, Олег Касинов, МТРК.